Стамбул дарында дизайнерлердің өлкесі. Мұндағы бірегей зергерлік бұйымдар мен заманауи киім үлгілері соның айғағы. Европа мен Азияның тоғысында өнердің өркендемеуі мүмкін емес әрине. Қаланың мәдени өмірін тілшіміз Мерей Мұратханқызы байқап келіп көрді. Сюжетті көрейік. Бұл нысанды көріп, қайдағы мәдениет деп ойласаңыз, асықпаңыз. Стамбулдағы көне жерасты су қоймасы байырғы қалпын еш жоғалтпаған. Цистерна салынғанға дейін мұнда 3-ші және 4-ші ғасырға жататын ұлы базилик орналасқан. Кейін ол отқа оранады. 542-ші жылы император Юстиниан бірінші цистерна салдырады. Байқағанымыздай нысанның тарихы мен тағдыры туристер үшін өте қызық. Тіпті бұл ғимаратта танымал әлемдік фильмдер түсірілген. Біз қазір базилик цистернасында тұрмыз. Бұл нысан Айя София ғимаратымен бір уақытта салынған. Сол заманда мұнда 2 миллион тоннаға жуық су сақталыпты. Әрине, қазір ғимарат музей ретінде қолданыста. Стамбул Түркияның мәдени және сәндік астанасы. Шопинг-сүйер қауымның мұнда ағылуы бекер емес. Ғасырлардың құрдасындай болған базарлардан бөлек, эксклюзивті заманауи бұйымдар сататын бутиктің де түр-түрі осында. Мысалы, әйгілі Гранд базарда даңқы әлемге тараған Севан Бичакчи, Бегюм Хан сынды зергерлердің бұйымдары сатылады. Әрқайсысы қайталанбас өнер туындылары. Севанның туындылары ешкімді бейжай қалдырмайды. Әлемнің түкпір-түкпірінде клиенттеріміз бар. Барлық бұйым бір-бірін қайталамайды. Құдды византиялық және осман стильдері тоғысып жатқандай. Бірегей бұйымдардың талай айтулы марапаттарға ие болуы тегін емес деп ойлаймын. Ал стилі бөлек дизайнер Мехтап Элайдидің киімдері әсіресе араб елдерінде танымал. Түрлі тақырыпты қамтитын коллекциялар қалтасы қалың және қарапайым тұтынушыны да риза етеді. Қазір дизайнер Айя София топтамасын дайындап жатыр. Киімдерімізді Дубай, Мысыр, Америка, тағы басқа елдерге шығарамыз. Барлығы сапалы түрік матасынан тігілет. Әр коллекцияның өз тақырыбы бар. Әр қайсына міндетті түрде ақ жиде қосамыз. Бұл 60-шы жылдары әлемдегі ең танымал өнер орталықтарының бірі ретінде салынған Ататүрік мәдени орталығы. Ол осыдан 3 жыл бұрын қайта қалпына келтіріліп, пайдалануға берілді. Таксим алаңындағы кешенде 2040 көрерменге арналған опера залы орналасқан. Бұдан бөлек музейлер, мейрамхана, екі кітапхана шоғырланыпты. Түркияға әйгілі дизайнер Виталий Хакконың атына берілген кітапхана бұл. Бес қабатты нысанда көріп тұрғандарыңыздай түрлі тақырыптағы кітаптар қоры жинақталған. Осы кітапхананың үш қабаты креативті индустрия тақырыбына арналған екен. Ең бастысы сырттағы шу мұнда естілмейді, яғни оқырмандардың алаңсыз ізденуіне толық мүмкіндік жасалған. Түркітілдес елдердің тілшілеріне арналған турды Түркияның мәдениет және туризм министрлігі ұйымдастырған. Қазақстандық тілшілердің сапарына түркітілдес журналистер қоры себепші болды. Мерей Мұратханқызы, Бағдат Қайыркен, 24 кезет.